Баршаларыңызға сәлем, құрметті достар. Бүгін біз сіздермен бірге ДНК структурасы, яғни хроматин дегеніміз не, нуклеосома, нуклеозид дегеніміз не деген секілді, яғни ДНК-ның айналасындағы тақырыптарды қозғайтын боламыз. Бұл не үшін маңызды? Ертең алдағы уақытта пурин, пиримидин алмасуларын өтетін кезде дәл осы ақпараттар сіздерге керек болады, иә. Ең бірінші ДНК дегеніміз не? ДНК бұл генетикалық ақпаратты сақтайтын, яғни ядроның ішінде орналасқан құрылым, ол генетикалық ақпарат сақтайды. Эукариоттар мен прокариоттар дейтін бар бізде. Осы эукариот жасушаларда ол ядросында орналасады. Эукариот жасушалардың эукариотты жасушаларда ол ядрода орналасады, ал прокариоттарда цитоплазмадағы, яғни нуклеотид болып цитоплазмада орналасады екен. Енді осы әр нәрсенің құрылымдық қызметтік бірлігі бар, именно осы ДНК-ның құрылымдық қызметтік бірлігін біз нуклеотид деп атаймыз, нуклеотид деп атаймыз. Енді әрбір нуклеотид 3 бөліктен тұрады екен. Біріншісі оның қантты бөлігі бар, екіншісі фосфатты тобы бар, үшінші азотты негізі бар. Яғни осы 3 топ біріккенде нуклеотидті құрайды. Ал нуклеотид ол жаңа ДНК-ны түзуге қатысады екен. Қантқа, яғни именно ДНК-да болатын болғасын дезоксирибоза болады екен. Ал РНК-ларда бұл рибоза дейтін болады. Ал ДНК-да дезоксирибоза болады. Енді ол қалай, енді осы 3 бөлік енді ол қалай бір-бірімен байланысады дейтін болсақ, мына суретке келеміз. Ең бірінші көріп тұрсыздар, жасылмен белгіленген бұл фосфатты тобы. Одан кейін азотты негізі, бұл жерге азоттар байланысады. Яғни аденин, гуанин, тимин, цитозин, урацил деген секілді. Одан кейін көкпен боялған бұл қант. Бұл жерде дезоксирибоза қанты. Яғни осы үшеуінің бірігуінен нуклеотид түзіледі екен. Және білеміз, біз химияда өткендей жаңағы көміртектердің орналасу реті бойынша белгілейміз. Бұл бірінші, екінші, үшінші, төртінші және бесінші. Нуклеозид және нуклеотид дегеніміз не? Нуклеозид бұл құрамда фосфат тобы болмайды бұл кезде, яғни фосфат тобы жоқ. Яғни фосфат тобы болмаса, оны біз нуклеозид деп атаймыз. Яғни ол мына жерден, мына екеуінен ғана құралады, азотты негіз және осы қантты бөлігінен ғана құралады. Бұл нуклеозид. Ал егер мынаның барлығы қосылатын болса, оны біз нуклеотид деп атаймыз. Түсінікті болғанша, нуклеозид бұл жерде фосфат тобы жоқ, ал нуклеотидте барлығы бар деген сөз. Енді мысалы мына жерде қарайтын болсақ, азотты негізі тұр. Мына жерде қантты бөлігі тұр, бірақ фосфат тобы жоқ. Жасылмен белгіленген фосфат тобы жоқ. Сондықтан мына жерде аденин болуына байланысты, мына жерде фосфат тобы жоқ, значит аденозин нуклеозиді деп аталады. Ал мына жерде қарайтын болсақ, бұл жерде аденин, бұл жерде азотты негізі бар, яғни қантты бөлігі бар, яғни дезоксирибоза. Және фосфат тобы бар, фосфат тобы бар, значит бұл аденин байланысып тұр. Аденозин, то есть аденозин нуклеотиді деп аталады. Аденозин нуклеотид, яғни түсінікті болғанша, нуклеозид фосфат тобы жоқ, нуклеотид фосфат тобы бар деген сөз. Енді бағанадан бері азотты негіздер деп жатыр. Азотты негіздер
біз екі топқа бөлеміз: пуриндер және пиримидиндер деп. Енді пуриндерге не жатады? Пуриндерге аденин жатады және гуанин жатады. Ал пиримидиндерге тимин, цитозин, урацил бұл пиримидиндерге жатады. Пуриндер бұл екі сақиналы азоттың негіздері, яғни пуриндер екі сақиналы. Екі сақиналы, ал пиримидиндер бұл бір сақиналы азотты негіздер. Енді мына жақта бір микрофон шығыпты. Яғни пуриндер бұл екі сақиналы азотты негіздер, ал пиримидиндер бұл бір сақиналы азотты негіздері. Мына суретте қарап отырсақ, қазір мен сізге суретінде салып қойдым. Аденин. Аденинді қарайық. Аденинде яғни екі сақина тұр, міне бір сақинасы, міне екінші сақинасы. Ал гуанинде де тоже сондай. Бір сақинасы и екінші сақинасы. Ал пиримидиндер, цитозин, тимин, урацил бұлар бір сақиналы. Көріп тұрсыздар, бір сақиналы ғана. Енді үшеуінің бір-біріне айырмашылығы қандай? Цитозинде амин тобы болады екен. Цитозинде амин тобы болады, ол міне NH2. Тиминде міне CH3, яғни метил тобы болады екен. Тиминде. Урацилде екеуі де жоқ, бұл жерде оттек қана байланысып тұр, яғни екеуі де жоқ. Енді бұлардың нуклеотидтерін біз неге аденозин, гуанозин деп атаймыз? Міне пурин тобының нуклеотидтерін біз аденозин, яғни пуринге біз аденин және гуанин жатады дедік қой. Соған байланысты, яғни аденин мен гуанинді біз аденозин, гуанозин деп атаймыз. Яғни бұл жерге зин дейтін, яғни жалғау жалғанады. Ал пиримидиннің нуклеотидтерін біз цитодин, тимидин, уридин, яғни дин дейтін жалғау жалғаймыз. Дин дейтін жалғау жалғаймыз. Яғни пурин, аденин мен гуанинге оны біз зин деген жалғау арқылы аденозин, гуанозин деп атаймыз. Ал пиримидин нуклеотидтерін біз цитидин, тимидин, уридин, яғни дин дейтін жалғау арқылы атаймыз. Енді білеміз, ДНК бар, РНК бар. Бірінші ДНК бар и РНК бар. ДНК-да аденин тиминмен байланысса, ал РНК-да аденин бұл урацилмен байланысады. Яғни арасында екі байланысты. Яғни ДНК-да урацил болмайды, РНК-да тимин болмайды. Сондықтан тимидинге дезоксирибоза қанты жалғанады, урацилге, яғни уридинге бұл жерде құрамында рибоза қанты болады. Өйткені бұл РНК-да болады, бұл ДНК-да болады. Енді осы азотты негіздер, жаңағы біздегі АМФ, ГМФ дейтін нәрселер бар ғой, олар ДНК-ға әсер ету үшін бірінші трифосфатқа айналу керек. Ең бірінші бұлар монофосфат түрінде, яғни бір ғана фосфаты бар түрде болады екен. АМФ, ГМФ, УМФ, ЦМФ деген секілді. Одан кейін олар яғни фосфорлану арқылы яғни трифосфатқа, үш фосфатқа айналады. Яғни ол үш фосфатқа айналу бірінші міне N дейтін, бұл енді N дейтін орында мысалы аденин, гуанин болуы мүмкін. Мысалы аденинді алайық, АМФ болады ең бірінші, ол АДФ-ке айналады, яғни екі фосфаты болады, кейін АТФ, яғни үш фосфатты АТФ-ке айналады. Яқта бір ғана фосфат, екі фосфат, үш фосфат. Осы үш фосфат болған кезде ғана ол яғни ДНК-ға әсер ете алады. Міне суреттен де қарай аласыздар, АМФ мына жерде АДФ-ке айналады, одан АТФ-ке айналды. АТФ ДНК-ға әсер етеді, әсер етуі яғни энергия ретінде жұмсалады ғой. Осы кезде яғни екі фосфаты шығып кетеді сыртқа. Бұны біз пирофосфат дейміз. Пирофосфат. Пиро дейтін яғни екі деген сөз ғой. Пиро екі, фосфат ғой. Яғни пирофосфат, екі пирофосфат шығып кетеді, бір фосфаты қалады. Осы бір фосфат арқылы ДНК-ға әсер етеді. Енді осы жерге дейін түсінікті болды деген ойдамын. Суреттерін салып көрсеттім. Олар қалай жұптасады? ДНК-да жаңа айттым, ДНК-да аденин тиминмен байланысады дедім. Ал РНК-да аденин урацилмен байланысады. ДНК-да гуанин цитозинмен, РНК-да тоже гуанин цитозинмен байланысады. Яғни бұлардың арасында байланыс. Аденин мен тимин арасында
екі сутекті байланыс болады. Сутекті байланыс. Ал гуанин цитозинде үш сутекті байланыс. Тоже сондай аденин урацилде екі сутекті байланыс. Гуанин цитозинде үш сутекті байланыс болады екен. Енді оны біз суреттен қарайық. Мынау ДНК деп алайық. Білеміз ДНК осындай екен. Міне аденин, бір жақтың аденин бөлігімен екінші жақтың тимин бөлігі, бір жақтың гуанинмен екінші жақтың цитозин байланысады. Бұл ДНК-да. Енді бұл суретті ашып қарайтын болсақ, мынадай реакциялармен, бағана айттық бізде белгіленуі. Міне 1, 2, 3, 4, мынау көміртек 5-ші, значит 5-ші көміртектік бөлімі бұл фосфатпен байланысады екен. 5-ші көміртектік бөлігі фосфатпен байланысады. Ал 3-ші көміртектік бөлігі бұл оттекпен байланысады. Негізі мына жерде метил тобы болады, яғни бөлек болса. Ал мына жерде енді барлығы бір-бірімен байланысқандықтан, яғни 3-ші сутектік бөлімі бұл оттекпен байланысады. Оттектік бөлімі әрі қарай кейін фосфатпен байланысады екен. Яғни мына фосфаттық бөлім фосфаттық біз 3 бөліктен тұрады дедік қой. Бұл азотты негізі сарымен белгіленген, көк қантты бөлігі, жасыл фосфат бөлігі. Осы фосфатты бөлігі яғни жаңағы нуклеотидтерді бір-бірімен байланыстырушы бөлік екен. Енді мына 5-ші көміртектік бөлігі, 5-ші штихті бөлімі, 5-ші штихті бөлімнен басталған ДНК, міне төмен қарай мына жақта 3-ші штихті бөлімі. Осылай қарайтын болсақ, бұл жерде мысалы аденин бар, мынау аденозин нуклеотиді. Бұл мына жақтағы ДНК бұл керісінше жүреді. Бұл жерде 3-ші штихтік бөлім және 5-ші штихтік бөлім. Ал мына жақта 5-ші штихтік бөлім жоғарысында, мына жақта 3-ші штихтік төменде. Дәл осылай жүреді. Аденин міне тиминмен екі сутектік байланыс арқылы байланысады. Одан кейін мына жердегі оттегі фосфатпен байланысты. Фосфат қайттан мына жақта 5-ші штрихпен байланысты. Бұл жақта гуанин, мына жақтың цитозинмен байланысады. Ары қарай тоже оттегі бұл 3-ші штрихтік бөлімі деген секілді кете береді. Дәл осылай. Қандай азотты негіз орналасқан, соған байланысты екінші жағы солай орналасады. Мына жақта керісінше жүреді. Түсінікті деген ойдамын. Енді мына ПЦР тест мысалы не үшін жазып қойдым? ПЦР тестте ПЦР тест бұл жаңағы ПЦР тест жүргізу арқылы біз ДНК-ны жаңағы қыздыру арқылы жүргізіледі. Бұл осы кезде мына екі сутектік байланыстар оңай ыдырайды екен да, ал мына 3 сутектік байланысты ыдырату сәл қиындау болады. Өйткені бұл жерде сутектік байланыс көп деген сөз. Енді кейбір жасушалар ерте ыдырайды ДНК-ларды алу үшін, ал кейбір жасушалар ыдырату ұзаққа созылады. Неге ұзаққа созылады дейтін болсақ, оның құрамында гуанин мен цитозин байланысы көп деген сөз. Ол жерде гуанин мен цитозин байланысы көп, яғни ол жерде сутектік байланыстар көп. Яғни ыдырату үшін де ұзақ уақытты, яғни көп үлкен градусты қажет етеді деген сөз. Кейбір жасушалар тез ыдырайды, кейбір жасушалар жаңағы қиын ыдырайды дегенмен осыған сутектік байланыстар ыдыратуға да байланысты. Сутектік байланыстар негізі оңай ыдырайды. Енді ал мына жерде РНК бұл негізі мынандай бір тізбекті, білесіздер, ДНК екі тізбекті дейді. Мынау ДНК дейтін болсақ, РНК бір тізбекті дейді. Енді РНК неге РНК-да урацил қалай байланысады дейтін болсақ та, РНК мысалы нәруыздар түзілу кезінде РНК бұл ядроға кіріп транскрипция, яғни көшіреді, мына ДНК-ны көшіреді. Сол ДНК-ны көшіретін кезде мына жерде егерде урацил болатын болса, ол ДНК-дағы аденинмен байланысады. Ана жерде аденин болатын болса, ДНК-дағы тиминмен байланысады деген секілді. Яғни осындай өзінің арнайы ерекшелігі бар. Енді біз хроматин дейтін атауды естіген болармыз. Енді хроматин деген не? Хроматин бұл яғни ДНК мен гистон ақуыздарының қосылуынан тұрады екен хроматин. Ол хромосоманы түзеткен сөйтіп.
яғни днқ мен гистон ақуыздар бірінші қосылады, одан кейін хроматин жіпшелер пайда болады, ол ары қарай хромосоманы түзеді. Ал хроматинсіз днқ ядроға негізі сыймайтын еді. Өйткені былай алайға, мысалы кәдімгі жіп бізде оралған күйде тұрады, домалақ нәрсеге оралып тұрады, ол жерде андай ұқыпты, яғни тиянақты болып тұрады ол. Ал егер сол жіптің барлығын ашып алып тастасақ, ол андай үрпиіп қалады, андай үлкен болып ше. Дәл сол секілді хроматин бұл жаңағы днқ-ларды бүйтіп жаңағы гистон ақуыздармен қосып оралған тәрізді болып тұрады да, и ол кішкентай ғана болып көрінеді. Ал егер де ол днқ-лар оралмайтын болса, ол ядроның ішіне сыймайтын еді деген сөз ғой. Былайша айтқанда, ол қалай? Мысалы, мынау днқ-ны біз жіп деп алайық, жіп. Ал мына нуклеосомалар, то есть нуклеосома деп мына ортасында тұрған бұл гистон ақуыздар. Осы гистон ақуыздарын біз мынау жіптің ортасында тұратын бөлігі деп алайық. Жіптер сыртына оралады деген. Дәл сол секілді мына днқ деп алайық, днқ-ны жіп деп алайық. Ал мына гистон ақуызын біз мына ортасындағы мынандай пластмасса деп алайық. Енді мына келген днқ бұл міне мына жақтан келген көріп тұрсыздар, сарымен бүйтіп, бұл гистон ақуыздарына оралады екен. Бір гистон ақуызына 2 рет оралады да, келесі гистон ақуызына оралады. Сөйтіп ол орала береді. Кейін бұны біз бірінші нуклеосома деп атаймыз, нуклеосома. Кейін олар хроматин жіпшелері секілді бірігеді, барлық нуклеосомалар. Олар кейін әлі конденсация толық жасалмаған, сондықтан осындай күйде болады. Кейін конденсацияланып осындай хромосомаға айналады. Енді ол қалай тағы мына суреттен қарайық. Міне днқ келді. Гистон ақуыздармен міне оралды, гистон ақуыздарына 2 рет оралды, келесі ақуызына оралды. Солай бұлар нуклеосомалар бірігеді да, гистон, яғни нуклеосомалар бірігіп, мына гистон ақуыздармен байланысқан днқ-лар. Бұл гистон ақуыздармен байланысқан днқ-ларды біз нуклеосомалар дейміз. Олар кейін хроматин, мынадай хроматин жіпшелерін айналады. Ол хроматин жіпшелері міне осындай хромосомалардың бір бөлігін түсіп, 2 хромосома, яғни осындай X күйде болады хромосома. Осы хромосомалар енді жасушада ядрода сақталады. Енді значит бүйтіп қарайық. Мынау днқ болатын болса, ол гистон ақуызымен байланысты ақуызымен. Бұны біз нуклеосома дейміз. Осындай нуклеосомалар бір-бірімен байланысқан кезде олар хроматин жіпшелерін түзеді. Хроматин жіпшелері бірігіп нені түседі? Хромосоманы түседі. Хромосома ядрода орналасады. Түсінікті деген ойдамын. Енді гистон ақуыздары қалай? Суретін сіздерге көрсетейін. Гистон ақуыздарын H1 дейтін бірінші гистон ақуызы бар, және де гистон октамері дейтін бар. Октамері, яғни окта дейтін 8. Яғни 8 гистон ақуызынан құралған. Ол былай 1 дөңгелек, 2, 3, 4 дөңгелек. Енді дәл осындай дөңгелек тағы астында болады. Міне, мына суреттен қарағанда осындай 8 ақуыз 1, 2, 3, 4. Мына 1-дің астында тоже 1, 3-дің астында 3, 4-дің астында 4. Мына 2-нің астында тағы да дәл осындай домалақ болады, яғни 8 ақуыздан құралады. Және мына сары тұрған бұл, яғни H1, бірінші гистон ақуыз. Мына гистон октамеріне мына H1 кірмейді. Бұл бөлек болады. Бірақ осы екеуі гистонның 8 октамері қосылып, яғни H1 осы екеуінің қосылуынан днқ-лар осындай гистон октамеріне оралады екен. Яғни мына гистонның бірінші ақуызы мына гистон октамеріне днқ-лар бүйтіп оралған кезде осыны ұстап тұрады екен. Мына жерінде ұстап тұрады. Ол қалай? Тағы бір суретін көрсетейін сіздерге. Міне
ДНК келді, иә, келді. Мына ширатылып жатқан ДНКлар ғой. Келді. Енді ол келгеннен кейін міне ДНК мына жерде бірінші айналым жасап жатыр, иә. Айналым жасайтын кезде мына H1 гистамин ішіне кіреді да мына жағынан шығады. Тағы айналып, яғни мына екінші жағынан шығады. Дәл осылай айналып келесі гистон ақуызына барады, тоже H1-ден кіреді, келесі жағына шығады да бүйтіп бір айналады да тағы да H1-ге кіреді, тағы шығып екінші айналып сыртқа шығып кетеді. Дәл осылай гистон ақуыздарына орала береді. Мына жерде көріп тұрсыздар, міне ДНК келді көкпен, H1-ге мына жерде өшіртейін, міне сарымен көрсетейін. Гистон көкпен келді, міне ДНК. Гистон 1 дейтін H1 дейтінге кірді, көріп тұрсыздар. Кірді да ол мына жағынан шықты да, енді мына гистонның октамеріне бүйтіп айналады сыртын. Айналып келеді да, міне астыңғы жағынан шықты, екінші жағынан. Тоже тағы бір айналады, екінші айналым жасайды да, қайтадан шығатын кезде гистон 1 ақуызының осы екінші басына кіреді де, мына екінші жағына шығып, дәл осындай келесі гистонның құрылымына, гистон ақуызына кетеді екен, ол жақта тағы да оратылады. Сосын осындай нуклеосомалар бір-бірімен, осындай мына екеуін қосылуын біз жаңа нуклеосома дедік қой, осындай нуклеосомалар бір-біріне жабысады да, олар хроматинді түзеді екен. Енді бұл жерде қандай яғни осындай H2A, H2B, H3 және H4 дейтін гистон ақуыздар болады. Дәл сол секілді H2A астында болады, H2B астында болады, H3, H4 деген, яғни осындай 8 ақуыздан тұрады екен, гистон ақуыздары міне H1 бұл былайынан ұзыннан тұрады. Одан кейін мына жерде H2A, H2B тұрады, H3, H4 тұрады. Сосын H2A, тағы H2B, H3, H4. Яғни міне мынау 8 бұл гистон октамері, көкпен белгіленген, мынау гистон мономері. Яғни мына көкпен белгіленген бұл H1, ал мына октамердің ішінде 8 гистон ақуыз тұрады. Ол дегеніміз H2A екеу, міне біреу тұр, екеу тұр. H2B біреу тұр, екеу тұр. H3 біреу тұр, екеу тұр. H4 біреу, екеу. Яғни әрқайсысына екеуден, сонда бұл 8 деген. Сосын плюс болған H1 жаңа қосылды, осылардың барлығы бірігіп, және ДНК қосылады. Бұлар нуклеосоманы түзеді. Нуклеосоманы түзеді. Бұл жерде енді бұлар қалай байланысады, білеміз біз, плюс пен плюс байланыспайтын. ДНК бұл минус зарядталған болып саналады, ал гистон ақуыздар бұл плюс зарядты болып саналады. Яғни минус пен плюс қосылады, сол кезде екеуі байланысады. Мына жақтан жасылмен ДНК-ны алып келейін. Келді, гистон ақуыздың біріншісіне кірді, бір бетіне кіріп, екінші бетіне шықты, мынаны айналды, тағы айналды. То есть мына төртеуі бұл бір ғана таблетка деп есептейді. Осыны бір айналды, мына төрт бір таблетка болса, осыны екі айналды да мына жағынан шығып кетеді. Міне осылай октамерді екі рет айналады екен. Енді ДНК бұл суда жақсы ериді дейді. Және осы ДНК бұл минус зарядты болғасын, осы гистон ақуыздармен, яғни 10 зарядталған гистон ақуыздармен байланысады екен. Нақты олардың мына гистон ақуыздарының құрамындағы лизин,
аргинин деген секілді, яғни жаңағы лизин, аргинин секілді, яғни амин қышқылдармен байланысады екен. Солай нуклеосоманы түзеді екен. Яғни түсінікті болды деген ойдамын, қалай байланысқаны, ДНК-ның структурасы. Енді мынадай бір патологияны айтып кетейін. Бөліп қойын. Дәріден дамитын қызыл жегі дейтін ауру бар. Яғни жалпы қызыл жегі дейтін ауру бар, білеміз. Вот осының аутоиммунды ауру. Вот осының дәріге байланысты дамитын, яғни түрі бар екен. Дәріден. Ол қалай? Бұл кезде, яғни жаңағы гистон ақуыздар деді ғой, гистон ақуыздары. Вот осыған қарсы яғни антиденелер ады деп қойын, антигистон, антиденелер түзіледі екен. Ол қалай? Бұл дәріден дамиды. Жалпы аллергияда мынадай түсінік бар. Аллерген дейтін түсінік бар. Гаптен дейтін түсінік бар. Аллерген бұл, яғни тікелей ағзаға түскеннен кейін бұған бірден, яғни антиденелер түзіліп шабуыл бастайды, аллергиялық реакция басталады. Ал гаптен ағзаға түскеннен кейін бұл активті емес күйде болады. Гаптен дейтін активті емес күйдегі аллерген. Бұл қай кезде активтенеді? Егер белгілі бір белоктармен қосылған кезде. Қосылған кезде бұл активтіге айналады. Активті күйге айналады. Енді осы кейбір дәрілер ағзаға гаптен болады екен, гаптен болады. Гаптен ретінде түседі. Ол осы гистон ақуыздармен қосылады. Ақуыздармен қосылып, бұлар ағзаға да уже аллергиялық реакциялар тудырады екен. Гаптен дейтін бұл белокпен қосылған кезде ғана активті күйге енеді. Значит, белгілі бір дәрілер гаптен ретінде түседі. Осы именно олар гистон ақуыздармен байланысады. Гистон ақуыздармен байланысқандықтан бұл үйге байланысып жүреді. Байланысып жүргендіктен енді бұлар активтеніп кетті, гаптен активтеніп кетті. Енді осы гистон ақуызымен байланысқандықтан осы мына гистонға қарсы антиденелер түседі. Яғни анти-аг деп қойын, антигистондық антиденелер түзіледі. Осы дәріге байланысты дамитын қызыл жегі. Енді бұл дәрілерге қандай дәрілер жатады? Яғни гидролазин дейтін дәрі жатады. Гидролазин, прокаинамид дейтін дәрі. Одан кейін изониазид деген секілді дәрілер жатады. Бұларды сіздер фармакологияны өтесіз. Мысалы, гидролазин антигипертенсивті, прокаинамид антиаритмиялық, изониазид туберкулезге қарсы деген дәрі секілді. Бұның фармакологияда бұл дәрілер жеке-жеке өтесіздер. Енді бұл дәрілер гаптен дедік. Ол жаңағы гистон деп қойын, ақуыздармен қосылады. Бұлар антиген болады ағзаға. Антиген, яғни бөтен дене болады. Оған қарсы, яғни иммундық жауап пайда болады екен. Нәтижесінде дәрі қабылдағаннан кейін қызба, буындардың ауруы, бөртпе деген секілді белгілер пайда болады екен. Бұл жаңа мына гистон ақуызына байланысты айтып отырмын, бұл патологияны. Одан кейін жаңа біз хроматин дедік. Бірінші бұл міндетті түрде гистон ДНК бөлек болады. ДНК келіп гистонға байланысу керек екен. Гистон шиыршықталып айналады. Ол нуклеосома дейміз оны. Енді осы нуклеосомалар бір-бірімен бірігіп бұл хроматин жіпшелерін түзеді дедік. Хроматин әрі қарай хромосоманы түзеді дедік. Ол ядрода орналасады дедік.
хромосома. Енді осы хроматин бұл эухроматин деп бөлінеді, екіге бөлінеді. Екі стрелка қойайын. Эухроматин және гетерохроматин. Енді өйге бір-біріне қалай ажыратамыз? Эухроматин бұл босан дейді, немесе әлсіз деконденсацияланған. Босан дей берейік. Босан деконденсацияланған болып келеді. Эухроматиндік бөлігі, ол қалай? Ол осылай ашық күйде деконденсацияланған. Және бұл кезде ДНК транскрипциясы плюс активті күйде болады екен, оңай транскрипцияланады. Оңай транскрипцияланғандықтан гендер белсенді экспрессияланады. Және бұл жерде маңыздысы ядро боялған кезде ашық түсті болады, ашық түсті. Бұл эухроматин. Гетерохроматин бұл керісінше тығыз конденсацияланған. Бұл жерде мына жерде арасы ашық тәрізді болып тұр, мына жерде арасы тығыз, көп түсті. Осындай болады. Бұл жерде гендер белсенді емес болады. Неге? Өйткені бұл жерде ДНК транскрипциялануда қиын болады бұл жерде. Оның неге екенін көрсетемін ашып. Одан кейін бұл жерде ядросы боялған кезде, боялса, қою түсті болады. Мысалы, жасуша болады болса, осылай қою болып боялып тұрған бөлігі бұл гетерохроматин деп есептесек, ал осылай ашық түсті болған бөлігі бұл эухроматин. Ашық түсті боялады. Осыны ашық көк түсті, аспан көк. Ал қою көк бұл гетерохроматин деп алаймыз. Енді бұлардың гендердің белсенді экспрессиялануы бұл босан күйде болуына байланысты. Мына жерде белсенді емес болуы гетерохроматинде бұл тығыз болуына байланысты. Және де эухроматинде ДНК-ның метилденуі төмен болады, ал гистонның ацетилденуі жоғары болады. Ал гетерохроматинде бұл кезде керісінше ДНК метилденуі жоғары болады, гистон ацетилденуі төмен болады. Енді ол қалай? Мына суретке назар аударайық. Мына жерде транскрипция дейік. Мына транскрипция X, транскрипция мына жерде болмайды, мына жерде болады деген сөз. Егерде гистон ацетилденсе, транскрипция орын алады. Ал егер ДНК метилденсе, транскрипция болмайды. Тоже сондай, гистон деацетилденсе, дейтін ацетил тобынан айырылса, осы кезде транскрипция болмайды. Ал гистон ацетилдену бұл транскрипция болады деген сөз. Енді оның реакцияларын жазайық. Ал жаңа ДНК-мыз бізде
мынау гистон ақуыздар деген осыған ширатылды, міне оратылып жатыр деген сөз, иә, оратылып жатыр деген сөз. Енді бұл гистон ацетил трансфераза дейтін фермент бар. Иә, бұл кезде ацетил тобы қосылады, яғни мына гистон ацетил трансфераза дейтін фермент, мына фермент, осы фермент, мына гистонға, яғни ацетил тобын қосып береді, ацетилді қосып береді. Нәтижесінде мына гистон белоктар деп алайық, олардың арасында мына ДНК-лар екі рет оралды, екі рет оралды, екі рет оралды, мынау ДНК деп есептеген. Осыған яғни ацетил топтарын қосып береді. Ацетил топтарын қосып бергенде аралары ашық болып қалады, мына аралары ашық болады. Осы кезде мына жерден транскрипция жасау оңай болады. Транскрипция жоғары болады. Ал егер гистон деацетилаза дейтін фермент бар, гистон деацетилаза дейтін фермент бар. Осы фермент болатын болса, бұл мына тұрған ацетилдерді шығарып тастайды. Нәтижесінде мынадай күйге қайта алып келеді, яғни бір-бірімен байланысқан тығыз күйге алып келеді. Түсінікті ғой? Мына жерде яғни ацетил деген кезде олардың аралары ашылады екен, нәтижесінде транскрипция белсенді күйде болады екен. Транскрипция белсенді күйде болады, жоғары болады. Ашық тұрған жерге кіре алады, иә, транскриптор. Мына жердегі ақпараттар жазылады. Ал мына жерде тығыз болғандықтан ол жерге кіру қиын болады. Иә? Осы екі фермент көмегімен. Ал глюкокортикоидтар бар, мысалы дәрілер, глюкокортикоидтар, түсінікті шығар, глюкокортикоид. Глюкокортикоидтар осы гистон, гистонны осы ацетил гистон ацетил трансфераза дейтін ферментті тежеп тастайды екен, да, керісінше гистон деацетилаза дейтін ферментті осыған оң әсер көрсетеді екен. Нәтижесінде мынау активтенген, яғни транскрипция төмен болады, транскрипция төмен болады. Ол цитокиндер синтезін төмендетеді. Цитокиндер синтезі төмендегендіктен иммундық жауап төмендейді екен. Яғни мынау глюкокортикоидтардың осыны биохимиялық түрдегі бір схемасын көрсетіп кетті. Мына глюкокортикоидтар қалай әсер етеді? Глюкокортикоидтар бұл қабынуға қарсы стероид емес препараттар. Осы препараттар мына, яғни гистон деацетилаза дейтін ферментті активтейді екен. Деацетилаза мына ацетилдерді алып тастайды, нәтижесінде осылай тығыз күйге алып келеді. Соның нәтижесінде транскрипция төмен болады. Транскрипция төмен болғандықтан цитокиндердің синтезі төмен болады. Нәтижесінде иммундық жауап төмендейді. Ал ДНК метилденуіне келетін болсақ, бұл жерде донор қызметін метионин атқарады екен, метионин. Бұл жердегі метил тобы цитозинге қосылады. Қосылып метил цитозин деп аталады. Адам ДНК-сының 70% метилденген қалыпта тұрады. Яғни жаңа айттық қой біз, ДНК-ның метилденуі бұл транскрипцияны тежеп тұрады. Яғни егер де метилденбесе, ол кезде
жаңа түзілістері, неоплазия дейді, ісіктік жасушалар пайда болып кететін еді. Сондықтан көп пайызы бұл метилденген қалыпта тұрады екен. Өйткені транскрипция активтенбей тұру керек. Тек қажет кезде ғана активтеніп тұру керек транскрипция. Активтенбеген күйде болады метилденген кезде. Тек қажет кезде ғана ол жаңағы гистон ацетилдену арқылы транскрипция жүру керек. Ал көп пайызы осы метилденген қалыпта тұру керек. Оны былай аламыз енді. Мына жерде гуанин, мына жерде цитозин бар деген. Мына жерде цитозин болса, мына жерде гуанин деп есептейік. Мысал келтіріп кететін болсам, бактерияларға мысал келтіріп кетейін. Ал бактерияларда қалай болады екен? Бактерияларда бұл метил тобы цитозинге и плюс аденинге байланысады екен. Яғни метил тобы осы цитозин мен аденинге байланысады екен. Яғни бұлардың метилденуі, яғни ДНК-сының метилденуі, ДНК-сының метилденуі олардың өз, яғни ДНК-сын тану үшін қажет. Өзінікін тану үшін қажет. Яғни өзінікін деп жазып қойын, өзінікін тану үшін қажет екен. Ол қалай? Бактерияға қарсы бактерофагтар бар, мына бактерия деген. Олардың осындай жаңа ДНК-лар бар. Олар жаңа метилденген түрде болады. Метилденіп тұрады, олардың ДНК-сы. Және олардың ішінде эндонуклеаза дейтін фермент бар. Эндонуклеаза ферменті олардың ішінде жүреді. Енді бактериофаг, білеміз бе, бактериофаг? Аяқшылардың өзінің ішіне ДНК-сын жібереді. Бұл бактериофагтың ДНК-сында метил болмайды екен. Метил тобы болмайды. Метил тобы болмағанда мына эндонуклеаза бұл жасуша ішінде, бактерияның жасушасы ішінде қорғаныс қызмет атқарып жүреді, бәрін қадағалап жүреді. Мына бөтен келген ДНК-ны көреді. Мына бөтен келген ДНК-ны көреді, бұл жерде метил тобы жоқ екенін көреді. Метил тобы жоқ екенін көріп, мынаған шабуыл жасап, мынаның ДНК-сын құртып жібереді екен. Яғни осындай бактерияларда метилденудің маңыздылығы осы. Яғни осы сабақ түсінікті болды деген ойдамын. Түсінікті болса міндетті түрде лайк басып, комментарий жазып кетейік, және осы арнама тіркеліп кетейік. Бұйырса алдағы уақытта пурин метаболизміне, пиримидин метаболизміне деген секілді, яғни нуклеотидтер алмасуына видео сабақтар түсіретін боламын. Және одан да бөлек патофизиология бойынша, осы биохимиядан басқа тақырыптар бойынша да видео сабақтар түсіріледі. Сіздерден күтетінім тек қана қолдау. Жақсы, сау болыңыздар. Келесі кездескенше қош, сау болыңыздар.